денсаулығымнан проблема шықты, мынау ревматоидный артрит деген обострение болды, екі рет скорымен әкетті үйден. Содан қорқып, өзі сөзінің шыны керек, балам осы жерде ғана емделесін, көріп қайт деп маған сол балам не болды. Келіп енді осы риза болып отырмыз. Жақсы, өте жақсы. Армыстар, құрметті Нұрсила каналының көрермендері, міне қарағандылық біздің әпкеміз Қарлығаш осында ұлы кетіп кеткен екен. Қызы менің марафонда маған жүзбасы болып, сонда сардар болып қызмет көрсеткен екен. Тегін болған марафон ғой, да? Сол балаларым азғырып жіберді. Өзіңіз көрген жоқсыз ғой, да? Иә. Денсаулықта қандай проблема болды? Балаңыз риза болып кетті ме? Балам өте риза болып кетті. Қызым өзі уже 1-2 жыл болды сіздермен постоянно несінде YouTube-та отырады. Оғыз. Араласып, а? Аға, араласып отырады. Бүкіл маған мынау бұрынғы медитация, бүкіл мынау гипнотерапия туралы бәрін түсіндіріп, уже баяғыдан бер маған азғырып келе жатыр. Содан кейін бар өзім биыл өзім денсаулығымнан проблема шықты. Мынау ревматоидный артрит деген. Содан өзім 1-2 рет немен скорыймен әкеткеннен кейін қорқып қалдым сөзінің шыны керек. Қорққасын адам сөзінің шыны керек бірде мені ізденеді ғой қорққаннан кейін. Сосын ана да ұлым келіп, ойбай мама, мен барып көріп келейінші. Қандай екен ол жерде, сізге лайықты ма, сізге денсаулығыңызға пайдасы бола ма екен, жоқ па екен деп сол балам өзі тәнті болып кетті. Өзі эксперимент ретінде келіп кеткен екен. Эксперимент ретінде. 2008 жылдан бері ауырамын аллергиямен. Қанша дәрігер көрінді? Ой, дәрігер Москваға дейін бардым. Қытай медицинасы, өзіміздің традиционный медицина. Содан мен 16 жыл бойы осыдан айығамай келе жатырмын. Мен қалтама жаңағы спрей, көзге тамызатын бәрін алып келгем. Аллаға шүкір, бәрі азайды, басылды. Мұздай суға өзім рекорд жасадым. 6 минут отырдым 3 градус суда. Мен бұрын 38 секунд шыдайтынмын, қазір енді 6 минут отырып жаңағы ағза шынықты деген сөз ғой. Ағза шынықты деп айтуға болады. Иә, өйткені мен бұрын отырғанда дірдектеп отыра алмайтынмын, қазір спокойно 6 минут мұздай бассейннің ішінде отырдым кеше Алмарасанға барып. Қалай екен су? Су қалай екен? Супер. Дыхание, самое главное дыхание. Жай ғана дыханияны басу керек болды. Егер ентігіп қорқсаң, тұра алмайсың. Именно спокойствие керек. Суға кірген, қарай денең ашиды, соған ұштап тұра бер. Тұра бересіз. Қара, алдымен барып көрейін, өзім жол салайын, шынымен пайдалы болса әкелейін деп. Анасына жамандық тілемейді ғой, ешбір адамды. Сол анасына, ұлыңыздың аты кім? Ол Нұрбек. Нұрбек, саған мың алғыс. Өйткені анасының алғысын алған. Анасын тек қана мен сені жақсы көремін деп қана қоймай, іс-әрекет жасап. Ананың денсаулығына қандай бір септігін тигізгенің, бұл алла алдыңнан шығарсын, бала шағаң қызығын көр. Міне осыны көріп отырған жастарға айтатын болсам, үлгі алыңдар Нұрбектен. Осылай анаңа ең үлкен жасаған жақсылық ол анаңа жасаған жақсылық. Сонымен ревматоид артрит деген ауру өте күрделі ауру. Енді оны өзіңіз де кішкене ізденіп естіген шығарсыз. Бүкіл әлемнің дәрігерлері айтады, бұл емделмейді дейді. Ал біз емдеп жатырмыз, құлан таза емдеп жатыр. Бірақ осыған біраз шыдамдылық керек, бір 3 ай 6 ай уақыт осымен айналысу керек. Сіз ортақ чатқа қосып қоямыз. Енді басталыпты. Сондықтан сіз дер кезінде келдіңіз. А кейбіреулер ұзақ созып алады, 3 жыл 5 жыл ана гормон отырғызып қояды. Сізге де дәрігерге бардыңыз ба? Дәрігер қалай емдей бастады? Ойбай, мен Астанаға барып бүкіл неден, бүкіл анализдерден өтіп оның өзінде біраз күн осы балам сүйреді мені біраз. Содан кейін бар осы ревматоидный артрит деп шығарды. Одан кейін жаңағы метаджек неше түрлі нелерге гормондарға отырғызды. Жақсылап тұрып бәрібір болмады. Обострение болды. Екі рет немен скорымен әкетті үйден.
содан қорқып өзі сөзінің ішін керек балам осы жерде ғана емделесін, қайткенде осы жерде ғана көріп қайт деп маған сол балам не болды бір жағынан. Сосын қызым бір жағынан ол да көп нәрсені уже біліп қойған екен, біраз үйреніпті сіздерден. Сол постоянно енді күнде звондайды екеу, мама қалай суға үйрендім ба, неге үйрендім бе, бәріне үйреніп келе жатырмын. Сіздерге де рахмет, әсіресе бәріне бұрын мен мың да бір рахмет сіздің сабақтарыңызға. Сабақтарыңызға өте ризамын, өте сондай бір нені оқып келгендей боламыз, енді үйге барғасын әлде болса жалғастырамыз. Яна порталда сілтемесі болады, олмен сонай қайткенде жалғастырамыз ба деп отырмыз. Сабақта нақты не, қандай нәрсе алдыңыз, қандай бір жаңалық, өзіңіз ой түйдіңіз өзіңіз? Мынау өз өзіңді мынау меңгеру, мынау босансу дегенді, соны ойды бақылау, соны үйрене бастадық. Өйткені менде мынау бұрыннан өзі енді бәленбай жыл өмір сүріп келе жатырмыз ғой, сондықтан анау кішкене денемде діріл ондайды болды, неге нерв деген бәрі қосылып келе жатыр ғой енді жасыңа жас қосылған сайын. Сондықтан енді мен ойым айтады, енді қайткенде енді осын жеңуім керек, енді босансып осы мынау әсіресе медитация, дыхание мен бұрыннан жасап жүргем, енді мынау медитация сосын суық су, осы екі нәрсемен емделемін бе деп ойдамын. Қарын ашқан жоқ па? Жоқ, қарын ашқан жоқ. Түйенің сүті, биенің сүті, шырын араластырып жатырсыз ба? Араластырып жатыр. Мен ойлап отырмын, мен ана жерде ешқандай тамақ алатын жерде жоқ, сондықтан өзі амалсыз не қыласың, әйтпесе үйде болса мынандай шыдай алмайсың. А бірақ енді тауға шықтыңыз, жол жүрдіңіз, шаршаған жоқсыз ба? Жоқ, шаршаған жоқпын. Ептеп қана мынау кішкене балтырым ауырды, әйтпесе былай не болған жоқ былай. Суық суға бірден түсіп кеттіңіз бе? Бірден түсіп кеттім. Мен және де көбірек түстім, кім Нұргүл ханым айтты маған, кішкене мынауыңыз болмайды көбірек деп. Мен айттым, жоқ қорықпаймын, мен суға түсе беремін деп сөйдедім. Мен осы қайткенде осы ауруымды жеңуім керек. Сол аурудан құтқаратын жаңағы тыныс алу, ағзаңызды тазалау, суық су. Бірақ енді осының бәрін нету керек, шөп дәрілер. Иә, шөп дәрілер. Содан кейін анағы жүйкені қалыпқа келтіру. Осының бәрі кешенді түрде жан жақтан келген кезде аурудың ізі қалмайды. Кеше менің балам келіп кетті осы Алматыға өзінің шаруаларымен. Сосын барып не маған соғып анау сау арқа деген бар ғой, соны сатып алып кетті. Ол маған мынау керек нәрсе екен деп. Сосын мен бүкіл дәрілерімді, шөптерімді бәрін алып кетті. Мен ертең өзім самолетпен ұшайын деп отырмын, өйткені самолетке алмайды екен ғой шөпті. Сондай шаруа. Сол енді келіп енді осы риза болып отырмыз, әсіресе мынау тауға, мынау табиғат, мынау мұздай су бәрін өзі қаншама адамдармен танысып жатырмыз, соның бәрі бізге былай қарап отырсаң мотивация беріп отыр. Қайда абзалдастар, қайда замандастар, қарлығаштар, қайда екен бірдей әр тарапқа кеттің ерме. Армандастар, құрдастар, бір дауылдың күлмеген аспан едік, бәріміз бір өмір жолын бастап едік. Армандастар қайда, абзалдастар қайда, замандастар, қарлығаштар қайда екен. Молодцы, көңілге қалай! Он дейміз, көңілге қалай! Керемет. Міне осындай керемет көңіл күймен жан мен тән сауықтыру орталығының шынығушылары міне мықты спорт. Шуағады арықтан, қызғар айды жабықтан, сүйер едім бетімден, ойғаламын қалықтан. Ойға барсаң ой тегес, қырға барсаң қой сәмін, өтіп кетті ау біздерден. Қайран жастық 18. Жаңа үлкен ақсақалымыз жүр, 84 жастағы
ана апа жүр. Көрдіңіз ба? Олар да ана жерде. Сол кісілерді көріп өз мотивация алады екенсің. Жақсы, өте жақсы. Өте риза болдым. Әсіресе сізге, сіз мынау келешекке, келешекте бүкіл осы қалаларды бүкіл айтып отырсыз ғой, осы мынау сапалы қазақ жасайым деп. Сондықтан осы сіздің арманыңыз орындалсын деп ойлаймын. Бізде осы шамамыз келгенше бала шағамызбен, бүкіл немізбен бізді көмек береміз бе деп отырмын. Вот тамаша. Мен алдыма үлкен бір мақсат қойдым. Енді біреуге ол қиял болып көрінуі мүмкін. Мен айтам, Қазақстан дүкенінде арақ сатылмайды, темекі сатылмайды, зиянды сусындар сатылмайды, қант та сатылмайды. Бірақ тыйым салып емес, адамдар оны алмайды. Темекі, ана наркотик дегенде Қазақстанда түрмеде болмайды. Қазақстанда кедей болмайды деп. Былай қарағанда біреуге қиял әңгіме сияқты. Бірақ мен оны қалай жасаймын? Оның қандай жолын таптым, оны сіздерге бүгін тәптіш деп айтып бергендей болды ма? Сіз сенесіз бе соған? 100% сенем. Енді сіздерден қолдау керек. Қолдау керек. Барғаннан кейін балаларыңызға насихаттап осыны айта жүріңіздер. Иә. Оның қандай, қалай жасамақшымын, мен арнайы бір сабақ түсіремін, сіздерден де қолдау керек. Мен өзім Европада көп болдым, Швецияда, Норвегия мысалы, мына Франция, Италия елдерінде. Сол жерде шынайы демократиялық қоғам, шынайы кедей жоқ қоғам, мәдениетті қоғамды көрдім. Норвегияда түрме жоқ. Оның бәрін біреу жасап жатқан жоқ, халықтың өзі жасап жатыр. Егер маған қолдау көрсететін болсаңыздар, мен осы жинаған біліміммен сіздермен бөлісем, ол қоғамда сіздің сүре өмір сүреді, сіздің балаңыз, сіздердің немерелеріңіз өмір сүреді. Оны жасау біздің қолымызда. Міне қарлас апай осында келіп, өзіңізге өзіңіз бірінші жақсылық жасадыңыз, енді екінші немерелеріңізге осыны тарата жүріңіз. Бала шағаңыздың, ана ұрпағыңыздың қызығын көріңіз, ұзақта бақуатты өмір сүріңіз, жаңа ревматоидный артриттан осыны бір құлан таза айығыңыз, оған мен 100% кепілдік беремін, тек қана өмірге ғашық болып, ерінбей, жалықпай осыны өмірде жалғастыратын болсаңыз. Жалғастыруға уәде бересіз бе? Бетемін, рахмет. Тамаша, міне осы ревматоидный артритпен ауырып жүрген, жалпы кез келген аутоиммундық аурумен ауырып жүрген адамдарға айтатыным, гормона заместительный терапия дейді, бәрін отырғызатын, ол емдемейді. Ол тек қана кішкене ауырсынуды басады, бірақ бүкіл ағзаңызға зиян тигізе бастайды. Осыдан құтыламын десеңіз, табиғи жолмен, тек қана табиғи жолмен емдей аласыз. Жаныңызды, тәніңізді емдеп береміз, егер бізге келемін десеңіз. Болмаса өзіңіз іздеңіз. Қазір YouTube-та өте көп мағлұмат көп. Енді апайымызға үлкен ұзақ-ұзақ өмір тілеп, денсаулық тілеп, осы жерге лайк қойып, комментарий қойып қойыңыз, сол сіздің берген батаңыз болады, жасаған дұғаңыз болады, және де осыны тарата жүріңіздер. Аналарыңызға, достарыңызға, туыстарыңызға, ағайындарыңызға. Барлық қазағымыз сау болсын, бақытты болсын, өмір жасымыз ұзақ болсын. Жақсы күндерде кездескенше сау, сәлемет болыңыздар.